Арыстан келген 70 оқушы Арқалы қаласының маңындағы жазғы лагерьлерде демалып жатыр. Олардың жол ақысын, басқа да керек жарағын жергілікті кәсіпкерлер өз мойнына алған. Бұл құрылысшы жазғы лагеріндегі кезекті маусымның ашылу салтанаты. Үш күн бұрын ғана келген арыстық балалар жаңа жерге тез үйренісіп кеткені байқалады. Оны өздерін еркін ұстап, бір-бірімен емін жарқын әңгімелесіп, әзіл айтқан көңіл күйлерінен аңғару қиын емес. Бұл жер қызық, маған бұл жерде ойнайтын кешке таман бізде күнде концерт, дискотека, тәттілер береді, мороженьдерінде береді. Концерт, спорттық жарыстардан тыс балалар үшін танымдық, тағылымдық шаралар өткізіледі. Қысқасы бір айлық демалыстың әр күні жоспарланған. Қалаға экскурсия өткізу, жаңағы қаламыздағы мәдениет орталықтарының барлықтарын аралату, әртүрлі қызықты іс-шараларға қатыстырып, жоспар бойынша барлық іс-шараларды балаларға қызықты өту үшін орындаймыз. Жасыл желек аясындағы лагердің өзінде балалар үшін жазғы демалыстың жайдары өтуіне барлық жағдай жасалған. Бассейн, ойын алаңдары, кино, концерт залы, медициналық қызмет, қауіпсіздік шаралары жан-жақты қарастырылған. Физрук бар, плаврук бар, яғни суда жүзу нұсқаушысы. Одан кейін үш топқа үш вожатый алдық. Арыс қаласынан еріп келген 5 тәлімгер бар. Бір сөзбен айтсақ, Арқалықта арыстық балалар бір ай ішінде демалып, күш-қуат жинап, үйлеріне көтеріңкі көңіл күйде қайтарына сенім мол. Ата-аналары алаңдамаса болады. Анама, әкеме жалын сәлем, ойындамаңыздар деймін. Бәрі жақсы. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24.